армысыздар жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар студияда Аял Мұсансызбаева суды аудармада Айгүл Станбекова алдымен қысқаша аңдатпа. Апат айтып келмейді. Бүгін облыстық әкімдікте су тасқынының алдын алу және жою жұмыстары пысықталды. Жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктелді. Сарыөзекте күрделі жөндеуден өтіп, қайта жаңғырған Қазпошта мекемесі жұмысын бастады. Ашылуымен ұзын сонар кезек мәселесі шешіліп, көрсетілетін қызметтер аясы кеңейді. Жамбыл жырдың алыбы. Ақындар мен батырлар елінде Жамбыл Жабаевтың 172 жылдығына орай оқушылар арасында республикалық айтыс өтті. Бүгін Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев аудан қала басшыларымен онлайн режимде екі бірдей кеңес өткізді. Алғашқысында аймақ азаматтарының әлеуметтік мәртебесін анықтау жұмыстары сараланды. Екіншісінде өңірдегі төтенше жағдайға дайындық барысы талқыланды. Бүгінде нақты ахуалдан ақпар алынып, тиісті нұсқау тапсырмалар берілді. Қамданған қапы қалмайды. Бұл жолы аудан қала басшыларына тағы да ескертілді. Күн күрт жылып, қар жылдағыдан жылдам ери бастады. Төтенше жағдай саласындағыларда дабыл қағуда. Қазгидромет аймақта алдағы күндері ауа райы 15 градусқа дейін жылынатындығын хабарлапты. Ол олма, өңірде таяу күндерде екі күн қатарынан жауын жауады деген болжам бар. Осыған орай жауапты құрылымдар кешенді дайындық шараларын жүргізіп жатыр. Тұрғындардан да азаматтық белсенділік танытып, үй маңы арығаты жүйелерін тазалауға ат салысуға шақыруда. Өкінішке орай Талдықорғандағы бір қызылтас саяжайын тексеру барысында құтқарушылар бас шайқарлық талай жағдайларға куә болыпты. Бұл жерде менің тұрғындарға айтайын дегенім, арықтардың үстінде кеше өздеріңіз көрдіңіздер, мына жерде баня салып тастаған. Өз арықтың үстінде. Арықтың үстінде забор салып тастаған. Кеше арықтың ішін тазалағанда зато енді холодильниктер шығып жатыр есікке. Мен халықтан сұранатын ем, есігінің алдындағы барлық арық, су ағатын трубалар бәрін тазалап ұстаса, шіли бұндай үлкен қауіп болмас еді. Иә, биылғы ақпан ағықпа боранмен басталды, ақыры сай-салаға сіңбей, лақылдап аққан сумен аяқталды. Ләззат Тұрлашевтың айтуынша, жаман айтпай жақсы жоқ, судың көкесі алдыда, сақадай сай болыңдар деп ескертті. Мәлім болған ақпанның соңғы күндерінде аймақтағы 5 аудан, бір қаладағы 173 аула қар суынан қиындық көрген. Жамбыл, Еңбекші Қазақ, Іле Қарасай, Талғар аудандары мен Талдықорған қаласы бойынша шұғыл қабылданған шаралар нәтижесінде адам мен мүлік шығынына жол берілген жоқ. Бірі облыс әкімі өзі барып қайтқан қызылтас саяжайы. Тапсырмасын тиянақты орындап жатырмыз деп сендірді қала басшылығы. Әкімнің тапсырмаларын тыңғылықты орындауға тырыстық. 350 метр арық тазаладық, 150 текше метр қиыршық тас тасып, су кірген ауылларға төседік. Қызыл су кедергісіз өзен арнасына асып кету үшін арнайы жол аштық. Қазірде су тоқтаусыз келіп жатыр, бірақ бастапқыда емес, өз жолымен кетіп жатыр. Әкім айтқандай, өрт сөндіруші көліктері кезекшілік етуде. Керек болған жағдайда көл күйген суды сорып тастайды. Аудан қала әкімдері тыңдалды. Дайындық жан жақты деп отыр бәрі. Екі әкімнен ғана екі ұсыныс түсті. Райымбек ауданындағы 6 өзен арнасын тереңдетуге қаржы қажет көрінеді. Арнайы комиссия шақыртты. Ал Қарасайда қажет жағдайларда су соратын мотопомпалар жоқ болып шықты. Махаббат Бегелдиев әр ауданға арнайы кәсіби әрі қуаттыларын алып беруді өтінді. Ләззат Тұрлашев қос мәселеде шешім табатындығын айтты. Сөз соңында су көздерін қоймаларын елді мекендер ірге қатаң бақылауда ұстауда тапсырды. От секілді суда тілсіз жау, сақтанғанды сақтайды. Жылда әр жайттер қайталанады, оны өздеріңіз білесіздер. Сонтан әр аудан әкімі өзінің қай жерінде, қай мезгілде су тасыйтын тоже білесіздер. Өткенде 2-3 күнде кішкене күн жылған кезде генеральный репетиция деп есептеңіздер. Тағы да бір рет сіздерге өздеріңіздің тасидау деген жерлеріңізді көрсетіп жатыр. Сол себептен барлық мемлекеттік органдар алдын алу шараларын алдын ала қабылдап, құтқару жұмыстарын жүргізуге арналған қажет ресурстарды дайындап қою қажет. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенче, Жетісу телеарнасы.
Су тасқынына байланысты облыстық денсаулық сақтау мамандары дабыл қағып отыр. Олардың айтуынша, су тасқыны арқылы жұқпалы ауру да көбеюі мүмкін. Сондықтан облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті бұл қауіптің алдын алу мақсатында су жайлаған аймақтарға тексеру жүргізуге кіріскен. Бүгінге дейін 52 сынама алынып, зертханаға жіберілді. Қазір қорытындысы жасалып жатыр, дейді эпидемиологтар. Сонымен қатар халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізу ісі де қолға алынған. Халықтың тек қана қайнаған суды, немесе бөтелденген суды ішуді рекомендация берілді. Қазіргі уақытта облыс көлемінде 69 елді мекен бар. Олар осы су басу қауіпі тіркелген. Осыған байланысты әр ауданға тапсырма берілді. Қатаң бақылауға, су жүйелері қатаң бақылауға алынсын деп. Алматы облыстық мәслихатының депутаты Зәкіржан Кузиев Панфилов аудандық Нұротан партиясы филиалында қоғамдық қабылдау өткізді. Онда жергілікті тұрғындармен жүздесіп, түйткілді мәселелерін тыңдады. Қолдан келгенше көмек көрсетіп, уақыт қажет ететін кейбір жайттарды өзіне түртіп алды. Тілші айтып берсін. Жаркенте Алматы облыстық мәслихаты депутатының қабылдауы болатын жайлы тұрғындар аудандық газеттен естіген. Партия филиалына 15 адам келіп жазылыпты. Солардың бірі Тұрдақын Айтыпов. Кезінде жүргізуші болған. Бірнеше жыл бұрын қақаған аязда көлігімен далада қалып екі қолын үсітіп алған. Қазір икемге келмейді. Сондықтан барған жерінде көбісі жұмысқа қабылдаудан бас тартады екен. Тіпті мүгедектікті де ала алмай жүр. Инвалидность строил, кем она, кол нет, жарамайды, жұмысқа жарамайды, скажете, алмайды, жұмысқа соның кесе, со себептен кеген. Депутаттың қабылдауына келген Жаркенттік Раушангүл Қасымованың тұрып жатқан үйі өртеніп кеткен. Анасы мен қызы үшеуі бүгінде баспанасыз. Уақытша туыстарының үйін паналауға мәжбір. Өзі жұмыс істейтін мекеме тұрғын үй құрылысына пайызсыз несие берген екен, алайда ол жетпейді дейді. Сондықтан депутаттан көмек сұрай кепті. Я обратилась в наш свой Нұротан. Менің проблемамды тыңдады. Үй құрылысын бастаңыз. Келіп көріп, не жетіспейді көмектесеміз. Мүмкін құрылыс материалдарын алып береміз деді. Барлық келген сайлаушылардың өтініш арыздары, шағымдары депутат назарынан тыс қалмады. Зәкіржан Кузиевтің айтуынша, оған сайлаушылар өздерінің күрделі мәселелерін шешіп береді деген соңғы үмітпен келеді. Әрбір сұрақ бойынша түсіндіріліп кеңес берілді. Сол жерде материалдық қаржылай көмекте көрсетілді. Депутаттың міндеті алдына келген әрбір адамды тыңдау, әрі оған көмектесу, дейді ол. 15 адам қабылдадық. Соларының 99%-ны осы кабинетті шештік. Өзіңдер көрдіңдер, бүгін мен қандай жақсы управлениенің бастығы болды. Сосын прокурор, ауданның прокуроры, ауданның начальник милиция, Нұротан, бәріміз осындай бір жерде отырып, сол вопростарын шештік. Енді көп вопростар. Енді көріп отырсыңдар, қазір ол 50% инвалидность. Сол енді біз бәрі ауданда осындай проблема бар ғой деймін. Бәріміздің жасаватқаны осы халық үшін, халықты жақсылық болсын. Депутаттың айтуынша, сайлаушылармен бұндай кездесулер жиі әрі тұрақты өткізіліп тұрады. Бұл тәжірибе өзінің тиімділігін дәлелдеді. Қоғамдық қабылдау сайлау алды жоба емес, ол партия жұмысы мен қарапайым халық арасындағы байланысты нығайтатын тиімді форма, дейді депутат Кузиев. Роза Дүйсебаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жаңа апта күреңбелдіктер үшін жағымды жаңалықпен басталды. Аудан орталығы Сарыөзекте көптен күткен қазпошта мекемесі қайта жұмысын бастады. 9 жылдан соң күрделі жөндеуден өтіп, ел игілігіне берілген нысанда 25 адам еңбек етеді. Олар тек аудан ғана емес, шалғайдағы ауылдарға да қызмет көрсетеді. Мекемеде келушілерге бар жағдай жасалған, байланыс және өзге де төлемдерден бөлек, оннан аса қызмет түрі көрсетіледі. Бұл ең алдымен тұрғындар үшін тиімді. Әр кабинетке бұрынғыдай сабылмайды. Барлығысын бірінші қабаттағы арнайы залдан ақ тындыра алады. Мұнда әуе және теміржол билеттерін алу кассалары да ашылды. Бәрі бір жерден рәсімделген. Біз 16-17 жыл болды, бәріміз осы жерден пенсия аламыз. Коммуналдық төлемдердің бәрін осы жерге төлейміз. Баяғыда тегізекте көп тұрушы едік. Қазір дегенің бәрі өте жақсы рәсімделіп жасалған. Бәрін бірақ жерден аламыз. Әрбір адамдардың, әрбір пенсионер адамдардың көңілінен шығады деп ойлаймын. Өте жақсы. Қуанарлық тағы бір жайт. Жаңа нысаннан почта бөлімшесінің заманауи форматы ашылды.
сәлемдемелер супермаркеті деп аталатын мұна орын айшылық алыш жерлерден сәлем сауқаттарды жылдам алғызып, жөнелтуге қауқарлы. Кезекте тұрмай-ақ, арнайы қорапты сатып алады. Оған жіберетін затын салып, өзі орап, сол орынға тастап кетеді. Қалған шаруа ары қарай автоматты түрде орындалады. Кейін интернет арқылы сәлемдемеңіздің қай жерде келе жатқанын көріп, біліп отыруға да болады. Біздің қазпоштада үлкен өзгерістер болып жатыр. Осы екі жылдың ішінде бүкіл республикада аудан орталығында және облыс көлемінде күрделі жөндеулер өткізіліп, бүкіл қазпошта акционерлік қоғамындағы жүйенің бәрі электрондық жүйеге көшірілді. Енді биылдан бастап ауылдағы бөлімшелердің күрделі жөндеуден өткізе бастаймыз. Яғни сол ауылда да тура осындай жағдай жасауға тырысамыз. Бүгінде өңірімізде дәл осындай қызмет түрімен 400-ден аса почта бөлімшелері қамтылған. Биыл тағы 80-ін іске қосу жоспарланып отыр. Камшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Жаңартылған бағдарлама білім берудің жаңа мазмұны. Осындай тақырыппен Қырғауылды орта мектебінде Қарасай аудандық білім беру бөлімінің ұйымдастыруымен республикалық семинар өтті. Онда ұстаздар жаңа реформаны талдап, өзара тәжірибе алмасты. Алматыдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің білікті мұғалімдерімен аудан ұстаздар қатысқан семинар алдымен оқытушыға арналды. Себебі оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамытуға бағытталған жаңа реформа ең бірінші мұғалімнен жаңашылдықты талап етеді дейді. Қазақстан білім берусінің үздігі әдіскер ұстаз Гүлшарбан Жанна Қамылбай қызы. Қазіргі біздің мына ақпараттық заманда алға озып келе жатқан, бізден бұрын озып бара жатқан шәкірттерімізден қалып қалмай, сол шәкірттерімізді елбасының айтқандай 50 елдің қатарына қосу үшін біз озық шәкірттеріміз ерекше балалар болу керек. Оның балаларға ерекше сабақ берсін, ерекше ұстаздар болу керек. Ұстаздардың жетті, оны дайындау керек. Білікті жасауымыз керек. Творчестволық ізденісте ұстаздарымыз жүрсін. Өмір бойы ізденуіміз керек. Өмір бойы жаңағы осы өмірге ілесуіміз керек деп ойлаймын. Соның барысында мен ойлаймын, мықты-мықты азаматтарды біз жаңағы ұшырып шығара аламыз. Семинардың басты мақсаты жаңартылған білім беру бағдарламасындағы критериалды бағалау моделі мен инновациялық әдіс тәсілдердің тиімділігін көрсету. Осыған орай Назарбаев зияткерлік мектебінің білікті ұстаздары әр пән бойынша бірнеше ашық сабақ өтіп, балалармен жұмыс істеудің озық үлгілерін көрсетті. Жаңа бағдарламамен білім беруде өз тәжірибесін бөліскеннің бірі биология химия бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқытушысы Күлшаш Қабылбек қызы. Бұл жерде балалар активті жұмыс жасайды, барлық нәрселерді балалар өздері ойлап табады, сабаққа белсене кіріседі. Яғни тек қана ол жерде олар тыңдаушы болып емес, керісінше жұмыс жасаушы болып келеді. Біз тек қана оларға бағыт-бағдар береміз, жолын ұстаймыз, қалғанын балалар өздері ойлап табады. Біздің балаларымыздың мүмкіндігі оған жетеді, әбден жетеді, мен оны жаңа сыныптан да көрдім. Сабақта балалардың топ санының көптігіне қарамастан балалар жұмысты жақсы орындап шықты. Білім сапасын жақсартуда жан жақты ізденіспен жүрген Қарасай ауданының ұстаздары да шара аясында өз деңгейлерін көрсетті. Тренингтерге қатысып, жаңа әдіс тәсілдерді қолданудың тиімділігі турасында тәжірибе алмасты. Жазира Исаева, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы. Жарқын болашақ Қазақ тілі олимпиадасының облыстық кезеңі қорытындыланды. Биылғы білім бәсекесіне 16 аудан мен 3 қаладан 190-ға жуық оқушы қатысты. Олар тілші әдебиетшілер, жазушылар, жас ғалымдар сынды 5 аталым бойынша білім жарыстырды. Жас дарындар байқауын әріптесім Камшат Мұхамеджан көріп қайтты. Жалындаған мұна жастар жарқын болашақтың бір кезеңін артқа тастап келгендер. Бұлар бұл бәсекеде 5 аталым бойынша білім мен өнерлерін ортаға салды. Тілші әдебиетшілер номинациясында қатысушылар шырайлы да шырайлы қазақ тілінің құдіретін көрсетті. Арнайы тест тапсырмаларын орындап, әдебиеттегі оқыған, зейінге тоқыған дәлелдеуге тырысты. Ал жазушылар сайысында жас ақын жазушылар эссе жазып, шеберлігін танытты. 2 сағат ішінде түрлі тақырыпта қалам тербеп, шешендігі мен ой жүрегін көрсетуі шарт. Жас ғалымдарға да қойылар талап солай. Тіл, тарих, мәдениет пен әдебиетті дәріптейтін жұмыстарын ғылыми тұрғыда қорғады. Небәрі 10 минут ішінде мәселені айтып қана қоймай, зерттелген жұмыстың нәтижесін көрсету керек. Негізгі зерттеген тақырыбым базардағы дискурс. Ұстандаған себебім өткен базарда көп деген дисфемизм, мисфемизм жақтары, диалект сөздер, кірме сөздер, басқа да жағдайлар қолданылады, көп деген сөздің шұбарлану базарларда кездеседі. Және осы дайындықсыз сөйлеген кездерде адамның реакциялары қандай болады, осыны толық зерттей келе осы жобамды қорғап алып келіп тұрмын. Ал мына топ қатысушылары көркем көсем сөздің парқын білетін жастар. Сөз шеберлері сайысында проза мен поэзияны жатқа оқып қана қоймай, мәнерлеп сөйлеуге машықтанып жүргендерін көрсетті.
қатарында қазақтың ұлттық киімін киіп, өз тілім деп жырлаған өзге ұлт өкілдері де болды. Бірі Фатима Юсупова. Алакөлден келген орыс қызы қазақ тілін жетік меңгерген. Қазақ тілде өлең айтып және Қазақстан жерінде дүниеге келгеніме өсіп білім алып жатқаныма қуанамын. Ана тілім жүрегісін анамын. Жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін. Сенсіз мынау керегіне қаламын. Жарқын болашақ үлкен мүмкіндіктерге жол ашады. Жас таланттар сайысы Талдықорғанда осымен 10-шы рет өтіп отыр. Оның басты жүлдесі еліміздің беделді оқу орындарына берілетін грант. Содан болар жыл сайын байқауға қатысуға ниет білдіргендер көп. Мәселен, өткен оқу жылында облыстық кезеңге 150 шәкірт қатысса, биыл олардың саны 190-ға жеткен. Шараның басты мақсаты қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтіп, жас дарындардың болашағына жол ашу. Бұл жердегі олимпиаданың мақсаты келешекке қазақ тіліне мамандарды ынталандыру және осыған байланысты жақсы маман дайындау. Осы жылдың ерекшелігі өткен жылға қарағанда бала санының артуы деуге болады. Бұл деген нәрсе қазақ тіліне көз қарастың оқушылардың ынталануы, балдардың осы олимпиадаға көңіл бөлуін көбейу деуге болады. Байқау өте әділетті деп ойлаймын. Өйткені мұнда әр адамның бойында ерекше қабілеттері бар. Негізі қалған балалардың оқуларына қарасаң да 100-ден 200-ден тұлпардар ғой. Өзім көңіл күйім күшті әрине. Өйткені екі рет қатарынан қатыстым, бірақ екеуінде де облыстан 3-ші орын алып қалған едім. Биыл міне 1-ші орын алып, енді республикада топ жарып шығам деп ойлаймын. 6 сағатқа созылған дүбірлі додада әр аталымның 10 үздіктері анықталды. Енді олар сәуір айында Астанада өтетін республикалық кезеңде өңір намысын қорғайды. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Талдықорған. Сирияда тыныштық орнату үшін Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі жаңа қаулы қабылдады. Ол қалай жүзеге аспақ, ал Германия билігі дизель отынымен жүретін көліктерге тыйым салуы көздеп отыр. Бұған не себеп болды? Анық ақпарат жаһан жаңалықтар топтамасында айтылады. Сирияның барлық аймағында алдағы бір айда мүлдем атыс болмайды. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі осындай қаулы қабылдады. Сол арқылы соғыста жараланғандар мен халі мүшкіл науқастар атыс шабыс аумағынан құтқарылмақ. Дегенмен құжатта айтылғандардың қаншалықты орындала қоятыны белгісіз. Өйткені онда тыныштық жағдайын сақтау үшін қандай да болмасын шараларды қолға алу жағы қарастырылмаған. Әрі бұл тәртіпті лаңкестік ұйымдардың ескеруі екіталай. Құжатты дайындағандардың хабарлауынша, қазір Сирия аумағында 1200-ден астам елді мекен гуманитарлық көмекке зәру. Германияда дизель отынымен жүретін көліктерге тыйым салынуы мүмкін. Дәл осы жанармай түріне сұраныста күрт азайып кеткен. Оның үстіне тұрғындардың 90% жаңа көлікті аларда тек бензинмен жүретінін таңдайды екен. Экологтардың айтуынша қоршаған ортаға тарайтын азот оксидінің 4-3 бөлігі дизельден пайда болады. Сол себепті елдегі 18 қаланың тұрғындары дизельді көліктердің сатылуына қарсы. Сондықтан сарапшылар тыйым салынатын жоққа шығармайды. Ал бұл шешімді азаматтар бір ауыздан қолдаса, кәсіпкерлер керісінше наразылық танытып отыр. Себебі қызметтік машиналардың едәуір бөлігіне жанармайдың тек осы түрі құйылады екен. Еуропада қызылша аурумен ауырғандардың саны бір жылда 4 есеге ұлғайған. 21 мың адам осы дертке шалдығып, 35 адам қайтыс болған. Вирус әсіресе Румыния мен Италияда тез таралып жатыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, итальяндықтардың 15% әртүрлі себептермен қызылшаға қарсы вакцина ектірмеген. Сондықтан 2017 жылдың күзінде екпені міндеттейтін жаңа заң қабылданды. Ол бойынша мектептер мен балабақшаларда балаларды вакцина карталарынсыз қабылдамайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Рахат Рахымжанов, Жетісу телеарнасы. Илья Шансугуров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің стартап академиясында жаңа жоба қолға алынды. Жетісулық студенттер асханаларда ыдыс жууға қолданылатын шұңғылша ойлап тапты. Оның ерекшелігі минералды заттардың қоспасынан жасалған, яғни бактерияларды жояды. Осы жоба арқылы жас ғалымдар өнімді инновацияларды ынталандыру байқауына қатысып, 190 миллион теңгенің грантын иеленді. Енді келесі жылдан бастап тауарларын патенттеп, жан-жаққа шығаруды көздеп отыр. Айына 300-ге жуық шұңғылғыш дайындамақ ниетте. Жоба аясында 4 адам жұмыспен қамтылған. Бұл игі бастаманы жүзеге асыруда Германия мен Эстония елінің мамандары қол ұшын созбақ.
Өндірістің қуаты 300 дана айна болып табылады, бірақ біздің жобамыз бойынша айна 20%-ға өндіріс қуатын арттырып отырамыз. Және де 2019 жылдың соңына айына 5000 дана шығаруға жобалап отырмыз. Қазақстан сыбайлас жемқорлық жайлаған мемлекеттер тізімінде 9-шы сатыға жоғарылаған, яғни 131-ден 122-ші орынға тұрақтаған. Transparency International атты тәуелсіз ұйымның жүргізген сараптамасы туралы мемлекетті қызмет істері департаменті басшысының орынбасары Данияр Сабырбаев айтып берді. Оның пікірінше, бұндай көрсеткішке қоғамның ашықтығы мемлекеттік қызмет сапасын арттырудың арқасында қол жеткізіліп отыр. Жемқорлықтың алдын алу бағытындағы жүйелі жұмыстарды да септігі тигізген. Басқосуда өткен жылы өңірімізде құрылған мониторингтік топтың жылдық жұмысы қорытындыланды. Олар былтыр 6 отырыс өткізіп, мемлекеттік қызметтің 342 түрі бойынша сараптама жүргізген. Нәтижесінде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында 900-ден астам ұсыныс әзірленген. Сонымен қатар Ақсу, Көксу, Алакөл, Ұйғыр аудандарында халыққа қызмет көрсету орталығын салу жөнінде мәселе көтерілген. Сараптамалық жұмыс тобы биыл осы бағыттағы жұмыстарын жандандыра түспек. Әсіресе мектептердегі ақша жинауды тоқтатуды көздеп отыр. Тіпті ұлттық бірыңғай тест парақшаларын сатылуына да тыйым салмақ. Біз бұндай істі заңсыз деп білеміз. Тест парақшаларын сатып алу ешбір заңда көрсетілмеген. Сондықтан ол үшін ақша жинау заңға қайшы әрекет. Жемқорлықтың алдын алу мақсатында мектептерді аралап шығамыз. Кездесулер өткізіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізбекпіз. Осыған байланысты қандай да бір келеңсіз жағдай болса, бізге хабарласыңыздар. Тексеріп шығамыз. Жамбыл жырдың алыбы. Осындай тақырыппен Жамбыл Жабаевтың 172 жылдығына арналған оқушылар арасындағы республикалық айтыс өтті. Ақындар мен батырлар елінде ұйымдастырылған жыр додасына 28 жас ақын қатысып, өзара сөз қағысты. Бабамыздың өмірі мен өлеңіндегі өнегесін жас перілер қалай жырлады. Ағайынның делебесін қоздырар сөз айтысында қайсы жүйріктің бағы жанды. Құрманжан Қасымжанұлын тыңдалық. Ширек қасырдан аса уақыттан бері бұл республикалық додада оқушылар 16-шы кезек сөз қағыстырып отыр. Айтыс десе, ішкен асын жерге қоятын жамбыл жұрты тайлы-таяғы қалмай тегіс жиналған. Ақындар мен батырлар еліне келіп, демін ішіне тартып қияға көз салған жас қырандар томағасын тартуға асығып жеткен. Тай мен құнан жарысы дегенмен араларында өздерін ересек ұстап, қыз бен жігіт айтысының көрігін қыздырғандары да болды. Біреулері сөздің пірі Сүйімбай мен жыржампозы Жамбылды, өнердің кені Кенен мен үні өктем Үмбетәліні, бергісі елеркесі Есенқұлға дейін жырға қоса келіп, елі елге қонған киелі ақындық өнерді сөз етті. Мұнда Алтай мен Атыраудың, Алатау мен Арқаның арасынан іріктелген 28 жас жүйрік шабыс байқасты. Ал облысымыздың намысын 5 ақын қорғады. Жасым онда. Мен 5-ші сынып оқушысымын. Жамбыл атаның ізін жалғау үшін осы республикалық айтыста бас жүлде алуға тырысамын. Осының алдында да облыстық бірнеше талай айтыстардың бас жүлдесін қанжама салып жүрмін. Осы айтысты да соңғы қайталауға тырысамыз. Алдыңғы жылда осы жалып Жамбыл атты республикалық оқушылар айтысына келіп, Балғынбай ағамыздан 10 деген балды алып, үйге қуанышпен қайтқан болатынмын. Осы жылы енді барлығынан 10 алғым келіп тұр. Облыстық білім бөлімі мұрындық болған бұл айтыстың өткеніне алдымен жұрт риза. Олар жас ақындардың жалынды жырлары мен жүректері жылып, жастық шақтарын еске алды. Өткір әзілге езу тартып, делебесі қозды. Сөйтіп суырып салма өнерге сусаған қауымның құмары қанды. Кішкентай ұлдар мен қыздардың айтысы кәдімгідей бізге күш бергендей, бізге бір жақсылық бергендей сондай сезімде болып отырмыз. Бұл біздің қазақ үшін, біздің халқымыз үшін өте киелі, құрметті, сыйлы қадам деп есептеймін. Мына айтыс өте көңілдетіп жатыр. Балаларға Алла жар болсын, ұзақ өмір, мықты денсаулық. Осы балаларыма үлкен-үлкен осы Жамбыл атары сияқты үлкен салиқалы да иманды да ибағатты азаматтар болуын нәсіп етсін Алла. Сөз додасын өткізудегі басты мақсат ұлттық болмысты жас буынның санасына егу дейді игі шараның басы қасында жүргендер. Ал жас жүйріктер арасынан хас тұлпарлар шығуы әбден мүмкін дейді айтыстағы аға буын өкілдері.
бұл жалпы болашақ үшін осы қазақ өнерінде ол айтысты дәріптеу, насихаттау, жаңағы патриоттық сезім, отанға деген сүйіскеншілік, бабаларымыздың рухын ардақтау мақсатында дәріптеледі. Сондықтан ұйымдастырылып отырған шара. Сырдан келіп отырған, батыстан келіп отырған ақындарға шынды айтсам көңілім толып отыр әзір. Өзін Алматы облысына бір қызығана көңілім толып отыр. Бұндай дәстүрді біз жылдарда сабақтастыра беруіміз керек. Сөз додасының қорытындысы бойынша жүлделі үшінші орыннан Павлодар, Маңғыстау, Қызылорда және Батыс Қазақстан облысынан келген төрт үміткер көрінсе, Жамбыл ауданы мен Қарағанды қаласының айтыскерлері екінші орынды еншіледі. Ал жүлделі бірінші орынды Ақтөбе облысының жүйрігі Нұрбол Жауынбаев қанжығаласа, бас жүлделі қатарынан қаржып келген Алакөл ауданының ақын қызы Ақжібек Рахатбекқызы жеңіп алды. Былтыр республикалық айтыстан екінші орын алған болатынмын. Осы жылы талмай еңбегімнің осы күні түні дайындалған марқасында бас жүлдені алып отырмын. Және осы айтақынағам осы айтысқа келетін кезде Алакөл ауданының Алматы облысының намысы саған аманат деп тапсырған болатын. Сол аманатын арқаладым, соған қуаныштым. Рахмет көп көп. Осылайша баба өнерін ата рухын асқақтатқан жас жүйріктердің сөз додасы жиналған қауымның мерейін асырды, жас буынның рухын серпілтті. Құрманжан Қасымжанұлы, Ерболат Абдиялов, Жетісу арнасы. Қарасай ауданы Береке ауылында қазақ күресінен облыстық турнир өтті. Бұл жарысқа Жетісу өңірінің аудан қалаларымен қатар Маңғыстау облысы және Алматы қаласынан 200-ге жуық жасөспірім қатысты. Бұл спорттық шара қазақ күресінің жанашыры түйе балуан Тілек Ақтақты еске алуға арналып отыр. Тілек Айтақов көз тірісінде ұлттық өнерімізді ұлықтап, өңірдегі балаларды қазақ күресіне баулады. Жарыстар өткізіп, қазақ күресінің дамуына өзінің үлес қосқан азамат еді. Оның бұл еңбегін ескерген шәкірттер мен ауылдастары үшінші рет облыстық турнирді ұйымдастырып отыр. Жарысқа 200-ге жуық бала қатысты десек, олар жас ерекшелігі бойынша екі топқа бөлінген. 14 салмақ дәрежесінде өз арасындағы мықтыларын анықтады. Достан өткен балаларды ары қарай салмақтарда күрестіреміз. Осының алдында ғана біздің Қарасай ауданында 2003-2004 жылғы кіші жасөспірімдер арасынан Алматы қала Қазақстанға іріктеу өтті. Бұл енді өзіміздің облыстық турнир, былай өзіміздің Қарасай ауданының жақсы-жақсы балаларын іріктеп, келешекте осы балаларды одан ары қарай дәрежеде көрсетуіміз керек болып отыр балаларға. Ерасыл Биғалиев қазақ күресімен айналысқанына 6 жыл болды. Түрлі деңгейдегі жарыстарда топ жарып жүлдегер атанды. Осы уақытқа дейін 40-қа жуық медаль ұтып алса, соның жартысы алтын. Бұл турнирде де жас балуан білгенінен жаңылған жоқ. Қарсыластарының барлығын уақытынан бұрын жеңіп, чемпион атанды. Қазақ күресі, ол қазақ күресі басқа күрестерге қарағанда ерекше, ол өте ыңғайлы, өте керемет күрес. Қазақ күресі ол біздің қазақ еліміздің ұлттық спорт түрі. Соның әсерінен мен осы қазақ күресі спортына келдім. Бұл жарыста Қарасай ауданының құрамасы командалық есепте алдына жан салған жоқ. Олардың қоржында 7 алтын бар. 3-1 өрені чемпион атанған жамбылдықтар екінші сатыдан көрінсе, 2 алтын мен Балқаш ауданының спортшылары үздік үштікті түйіндеді. Жарқын Нұрланұлы, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.